Türkistan'da geçici tran diskin, tranda bir Türk'ün tuğbuzkin, tranın tahtırı bakta olmalı, basından köp tamaşa günder kişken. Залда жиылган ұл-қыздар облыс орталығында өтіп жатқан Мағжанның Маржан жырлары атты облыстық байқауға қатысушылар. 70-тен аса бала қазылар алқасының алдында ақи ақынның өлеңдерін жатқа әрі мәнерлеп оқып беруі тиіс. Өзіндік ереже бар. Мұнда балалар кезекпен ортаға шығып қоржынның ішінен асық алады. Асықта кезектің нөмірі жазылған. Өнерін көрсеткен балаға қазылар алқасының мүшелері Мағжанның кез келген өлеңінен үзінді оқиды. Ал оқушы оны жалғастырып алып кетуі қажет. Мен жоқ еді. Arkılıp anam taptı. Sudan beri kütnalay. Şıktı, battı. Yes birgeli. Ağızdın ömür beni. Ömür temiz tolkını. Tüm köp kaptı. Ортада Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназияның оқушысы Махабат Смайылова. Оған 4-ші сан жазылған асық ілікті. Жеткіншек Мағжанның жан сөзі өлеңін жаңамай оқып берді. Және баға беруші жандардың ұсынған өлеңдерін әрі қарай іліп әкетті. Жалпы мен Мағжан Жұмабаевтың 40 өлеңін білем. Осындай сайыстарға әр жылы қатысамын және әр жылы жеңіске жетемін. Мен ақындыққа жақын емеспін, өзім өлеңдер шығармаймын. Бастауыш сыныптан бастап осы Мағжан Жұмабаев туралы зерттеу жұмыстарын, ғылыми жобаларын жазып келемін. Жұртшылықтың алдына шығып, қобалжып, өлеңдерін ұмытып қалып жатқан қатысушылар да болды. Бірақ оларға көрсетілген қолдаудың арқасында өнер көрсетулерін жалғастырып кетті. Мағжан Жұмабаев атындағы IT мектеп лицейінің оқушысы Санжар Нұғман өзінің кезегін күтіп отыр. Жеткіншек ақындыққа жаңа аяқ басып келе жатыр. Мағжан Жұмабаевтың өлеңдері өте танымал. Мағжан Абай сияқты ақындарының ұйқастарын алып, жаңа өлеңдер шығарамын. Мен Абай Құнанбаев, Мағжан Жұмабаев сияқты ақындарға еріктеп, өз өлеңдерімді шығарамын. Байқауға 5 пен 11-ші сынып аралығындағы дарынды ұл-қыздар қатысып жатыр. Бұл өнер сайысының басты ерекшелігі қатысушы Мағжанның кемінде 30 өлеңін жатқа білуі керек. Бұған дейін облысымыздың түкпір-түкпірінен біраз бала осы сайысқа қатысуға өтініш білдірген. Біз енді алдын ала іріктеу өткіздік. Неге дейсіздер ғой? Бізге осы біздің 13 ауданымыз және Петропавл қаласынан 300 бала өтініш жіберді. 300 бала енді мына жерден астын сызып тұрып айтқым келеді. Біздің солтүстік Қазақстан облысында Мағжанның 300 өлеңін жатқа білетін 300 бала бар деген сөз. 30 өлеңін жатқа білетін 300 бала бар деген сөз. Міне сондықтан біз іріктеу өткізіп, солардың ішінен 72 балаға жолдама бердік. Біздің ұйымдастырудағы басты мақсатымыз, мысалы, Мағжанның өлмейтін өміршең өлеңдерін жастардың бойына сіңіру. Жастардың бойына сіңіру арқылы рухани бай адамдардың ортасын қалыптастыру. Байқаудың жеңімпазына 200 000 теңге беріледі. Жүлдегерлер де ақшалай марапатталады. Гүлден Сембаева, Вадим Мударисов, МТРК.